әлеуметтік желілерде сол радикалды уағызшылар бірден хиджратты, бірден тағутты, бірден жихатты айтпайды. Басты өзінің аудиториясын жинап алу үшін исламның бес парызынан бастайды. Намазды түсіндіреді, оразаны түсіндіреді, зекетті түсіндіреді, хажылықты түсіндіреді. Имандылық жары айтып келгеннен кейін соңында 100 уағыздың ішінде 2-3-еуі алауыздық туғызатын көзқарастары кездесіп жатқан жағдайы бар. Демек ондай рұқсат етілмеген уағызшылардан сақ болған дұрыс. Шымкент қаласының аумағында да көптеген этнос өкілдері бар, ұлт өкілдері. Бүкіл әлеуметтік желілерде өзбек тілді радикалды уағызшылар жиі кездеседі. Атын атап өтетін болсақ, Түркия жерінде Юсуф Тавраны бар, Шайх Самарқанди, тағы да мынау Абдулла Зуфар, Махмуд Абдулмумин, Абу Салах сынды өзбек тілді радикалды уағызшылар жиі кездеседі. Олардың уағызының мазмұны қандай? Олардың мазмұны біріншіден біздің зайырлы қоғамға сай келмейтін дүниелер. Біздің дәстүрлі дін дейді, соның ішінде ханафи мазхабына қайшы келетін дүниелер және ұлтаразы, дінараздық, алауыздық туғызатын көптеген діни уағыздары жиі кездеседі. Өзіміздің Қазақстан Республикасының аумағында медреселер бар, жоғары оқу орындарында теологиялық, дінтанушылық білім беретін оқу орындары бар. Діни қажеттілікті өтейін десе, діни ақпарат алайын десе, арнайы дұрыс дереккөздеріміз бар. Діни мазмұндағы шығып жатқан көптеген кітаптарымыз бар. Сол кітаптарды оқып, отандық оқу орнында діни білім алып, жоғары оқу орнында оқып, ғалым болуға толық мүмкіншілік бар. Былайша айтқанда, шетелде діни білім алудың қажет емес. Заңда мынандай түсінік бар. Заңды білмеу адамды жауапкершіліктен құтқармайды деген талап. Яғни бұл жайлы бүгін ақпараттық жұмыстар жүргізіліп жатыр.